Қазақ елі барда қазақ көші тоқтамау керек. Құрметті халайық, арнайы орындар мен қоғам назарына. Әр қазақ менің жалғызым демекші. Көрші Қытай, Қазақстан екі ел арасындағы визасыз режим мәмілесінің астарында қандастар мәселесі көмескі қалып қоймауы керек. Жақыннан бері Қытайдағы этникалық қазақтардың атамекенге келіп қоныстану үшін мынандай жайттер байқалуда. Бір жола көшіп келеміз деп отырған отбасылардың ол жақтан виза рәсімдеуі өте қиынға соғуда. Өйткені электрондық кезек ала алмай қиналуда. Ол жақтағы виза берудің қазіргі қалыптасқан үрдісі бойынша бір отбасында 5 жан болса, олардың бәрі толыққанды виза кезегіне ілігу үшін 1 жыл уақыт кететін түрі бар. Екі ел арасында жүзеге асқан 15 күндік визасыз келіп кету барысы мен енді талқыланып жатқан 30 күндік визасыз режим арқылы келетін болса, Қазақстан Республикасы аумағына тұрақтап тұра алмайды қандастарымыз. Қолданыстағы көші-қон заңы бойынша төлқұжатында виза болмаса, азаматтыққа немесе ықтиярхат алуға, құжат тапсыруға құқығы болмайды. Сондықтан атамекенге тезірек көшіп келеміз деген қазақтарға туристік визаны босату керек. Яғни қолданысқа енгелі жатқан визасыз режимнен бөлек түбегейлі көшіп келеміз дейтін этникалық қазақтарға арнайы туристік виза беру керек. Яғни саяхат виза. Осындай тәртіппен келген этникалық қазақ құжаттарын Қазақстан Республикасы аумағында азаматтық алу мақсатына қарай рәсімдей алады. Бір сөзбен айтқанда, Қытайдан Қазақстанға саяхаттап емес, көшіп келмек болған қандастардың виза мәселесіне қатысты орган қандай жағдайды реттеп жатқанын білгіміз келеді дейді Жанболат Құрманұлы өз жазбасында. Көзқарақты көрермен, текті тыңдарман. Қазақ елінің қалтасын қалыңдататын саяхатшылар ол бөлек әңгіме. Біздің көтеріп отырған тақырып Қазақстанға келетін көші-қон мәселесі. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі, көк тудың желбірегені. Көк тудың желбірегені, елдіктің асқақ өлеңі. Жан жаққа тартпай қазағым, бір сөзге жинал дегені. Көк тудың желбірегені, бақыттың елжірегені. Қиырда қалған қазақтың көзінің мөлдірегені. Міне бар қазақтың арманы мен талғамы. Күллі дүние қазағының бір шаңырақ астына жиналып, бір тудың төңірегіне топталуы, ұрпағына алып жер қалдырған ата бабамыздың асыл өсиеті. Даласы байлыққа толы біздің еліміз, қарға құзғын таласып, құлқын тойдыратын, келімсектер кербезденіп, тілімізбен ділімізге пысқырмайтын, көк атты көлденең жүре беретін ел емес, жер емес. Қазақстан Тәуке ханның жеті жарғысы, Қасым ханның қасқа жолы, Абылайдың ақ туы, ұрпақ есінде мәңгілік сақталатын зайырлы ел. Ендеше ел аман, жұрт тыныш, көш көлікті болсын. Құрметпен, Керек дерек арнасы.